Негізі шығармашылық адам болғаннан кейін мен үшін жаңа нәрсені көру, жаңа нәрсені үйрену, әрі қарай бір жерде тұрып қалмай даму өте маңызды. Сондықтан осы мүмкіндік туралы білгеннен кейін мен 37 жасымда осы бағдарламамен шетелге оқуға, болашақ бағдарламасымен шетелге оқуға бел будым. Бұл әрине өте қиын, әсіресе 40 жасқа тақаған кезде адамның жаңа білім алуы, жаңа тіл үйренуі, менің тілдік деңгейім өте төмен болды. Жалпы жаңа ортаға, жаңа атмосфераға, жаңа мемлекетке бейімделу ол оңай шаруа емес. Ол сен турист ретінде бір аптаға барып қыдырып қайту емес. Сен ол жақта, мен қазір 5 жылдан асты өмір сүріп жатқаныма, бастапқыда әрине қиын болды, әсіресе тіл жағын, тілді меңгеру өте қиын болды. Менің өмірім сол оқуға дейін және кейін болып екіге бөлінді деп айтсам болады. Өйткені бұл жақтың мәдениеті бөлек, салт-дәстүрі бөлек, ол жақта тіпті мүлдем бөлек, менталитеті басқаша. Сондықтан көп нәрсені үйрендім. Жақсыдан үйрен, жаманнан жирен дейді ғой. Жақсы нәрселердің барлығын өзімнің бойыма дарытуға тырыстым. Ұлыбританияның халқы, олар адамды өзіне баурап, тартып, үйретуге тырысып отырады кез келген сұраққа. Қазір мен Хабар 24 телеарнасының Лондондағы тілшісімін. Негізгі жұмысым ол жедел ақпарат тарату, тікелей эфирлерде Ұлыбританияда болып жатқан жаңалықтарды көрсету. Оған қоса мен Қазақстанның Ұлыбританиядағы елшілігінде қосымша жұмыс атқарамын. Медиа жағынан кеңесші ретінде штаттан тыс жұмыс істеймін. Одан бөлек Қазинформ ақпараттық агенттігі бар халықаралық. Соның Ұлыбританиядағы тілшісімін. Әрине, бірнеше қызметті қатар алып жүру өте қиын, бірақ менің қызметтерім өзімнің мамандығыма тікелей байланысты. Егер мен әр саладан болса, қиналар едім. Егер уақытыңды дұрыс қоя білсең, барлығына да үлгеруге болады. Әрине, ақсаңдайтын тұстар, оған қоса мен өзім телеоператормын, өзім монтажормын, тікелей эфирге де өзім шығам, екі тілде хабар таратам. Бұл әрине өте қиын, бірақ қазіргі күш-жігерімді, енді мен ондай өте есеп үлкейіп кеткен адам емеспін, сондықтан өзімнің жастық күш-жігерімді осы мақсатта пайдаланып жатырмын. Төрт баланың әкесімін, келіншегім бар, барлығымыз бел буып түгел Ұлыбританияға аттандық. Бұл шешімді де қабылдау оңай болған жоқ, өйткені балалар ешқайсы ағылшын тілін білмейтін тұғын. Үлкенім 15-те қазір, кішім жасы 7-де. Соған қарамастан балалар бізге қарағанда тілді тез үйреніп кетеді. Біз үйде тек қазақ тілінде сөйлесеміз, өйткені олар сыртта ағылшын сөйлеседі, үйде қазақ сөйлеседі. Сол қазақ тілін ұмытпауға біз соны міндет қып қойдық. Өйткені басқа қазақтардың тәжірибесін көре отырып, олар балаларын тез ағылшынға дағдылансын деген ниетпен оларды үйде де ағылшын сөйлескен, сыртта да сөйлескен, сөйтіп олар тілді ұмытқан. Әр балаға жеке көңіл бөлуге тырысамын, өйткені менің шетелде жүргендегі тағы бір мақсатым өзім балаларымды осы шетелдік білім беріп, қазақы тәрбие көрсетіп, үлкен азамат қылып өсіру. Міндетті түрде балалардың бос отырмауын, жазғы каникулда ол жақта бүкіл мүмкіндіктер салған, мысалға тегін күндізгі лагерлер бар, неше түрлі курстар бар, солардың барлығына жазамын. Егер сабақ уақытында болса, түстен кейін болатын клубтар бар, неше түрлі спорт бар, компьютер бар, соның барлығына бос отырмауын қадағалаймын. Бұл өздері үшін жақсы. Бастапқыда олар қарсыласады, мен ол жаққа барғым келмейді деп. Мен олар демократиялық қоғамда өмір сүріп жатқандықтан олар еркіндікке үйреніп келе жатыр. Олар өз ойларын ашық айтады, ұнамаса бірден маған ескертеді. Бірақ мен айтам, сен бірінші барып көрші деймін. Сосын барып көргеннен олар ұнатып қайта маған керісінше рахметін айтып, риза болып келеді ондай үйірмелерден. Сондықтан отбасына көңіл бөлу ол нөмірі бірінші кезектегі мәселе мен үшін.
өздерінің достары бар, ағылшын болсын, басқа ұлт болсын, ол жақта көп ұлтты мемлекет қой. Солармен араласып, күнде мектепте ортасы бар, үйреніп кетті, бірақ үлкен балам сұрайды, қашан Қазақстанға барамыз деп. Бірақ енді менің ол жақта өмір бойы жүретін жоспарым жоқ. Егер жақсы ұсыныстар болып жатса, Қазақстанды оралуға кез келген уақытта дайымын. Ол жақта мен іссапарда жүрмін деп өзімді есептеймін. Бір жерде тұрып қалмау керек. Әрі қарай даму керек, өзін жан жағынан көрсете білу керек. Өйткені кез келген адамның бойында талант бар. Ол талантты әрі қарай дамытса, шыңдаса, одан өте жақсы мамам шығады. Шекара ол біздің миымызда. Біз сол шекарадан сыртқа шығуымыз керек біз. Тіл білмейсің бе, тілді үйрен. Өзіңді соған бейімде, сенде мотивация болу керек. Сол мотивация арқылы алға ұмытылу керек. Сол кезде ғана адам дамиды, жетістіктерге жетеді. Қазір интернет дамыған заман, ақпараттық технологиялар дамыған заман. Кез келген мәселе бойынша сұрақты барлығын интернеттен тауып алуға болады. Немесе курстар бар қазір неше түрлі, ақыл болсын, тегін болсын. Мен ол білімді ала отырып, осы қазақстандықтармен бөлісуге өзімді міндет санаймын, міндеттімін деп есептеймін. Және сол арқылы қазақ жастарының да әлемдік тәжірибелерге сүйене отырып дамуына өз үлесімді қоспақшымын.